Перуде жойылуға шақ қалған 5000-ға жуық таспаха Амазон орманындағы өзенге жіберілді. Табиғатты қорғау жөніндегі ұлттық қызмет өкілдерінің айтуынша, бұл өте сирек кездесетін таракая таспахаларын сақтап қалу мақсатында қолға алынған шара. Сол үшін мамандар жағажайлардан бауыры мен жорғалаушылардың тұқымдарын жинап, арнайы инкубаторларға салып өсірген екен. Енді олар тіпті көбейеді деген үміт бар. Айта кетейік, бұрын Амазонка өңірінде осындай таспахалар көп болған екен. Алайда мұнда ормандардың оталуына байланысты олар ақырындап жойыла бастапты.